Жағымды жаңалық, бақытты отбасы бағдарламасына өтініштерді қабылдау басталды. Оған үй кезегінде тұрған көп балалы және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған жанұя мен толық емес отбасы қатысады. Ол үшін банкке сонау шалғайдан келудің қажеті жоқ. Өңірде санитарлық талаптардың күшеуіне байланысты тек онлайн форматта ғана жүзеге асырылуда. Сайт арқылы өтінімдерді тіркеу 26 мамырға дейін жалғасады. Бағдарламаның шарттарын еске түсіретін болсақ, несие мөлшерлемесі 2%, бастапқы жарна 10% құрайды, несие мерзімі 20 жылға дейін. 26 мамырдан кейін 27 мамыр күні, бір күннен кейін бағдарламаның нәтижелері осы банк сайттарында жарияланады. Бағдарламаға қатысу үшін міндетті түрде табыс көзі болу керек, яғни жалақы немесе кәсіпкерліктен, сонымен қатар келісім шарты бойынша жұмыс жатқан жалақы міндет түрде болу керек. Қосымша жалақылар да бар, табыс көздері де қарастырылған. Сонымен қатар, егер де атана декретте отырып жұмыс болмаса, онда қасына займшылас ретінде жолдасын, немесе 18-ге асып жұмыс жасаватқан баласын тарталады. Бағдарлама өту үшін табыс көзі 3/1 күнкөріс мөлшерінен аспау керек. Қазіргі таңда 3/1 күнкөріс мөлшері ол 106 мың теңгені құрайды. Мысал ретінде айтатын болсақ, егер де ата-ана бір баланы тәрбиелеп отырса, онда екеуіне шаққан кезде 212 мың теңгеден табыс көзі аспау керек.